Өнегелі жаныя қоғамның айнасы, елдің мұғым қабырғасы іспетті. Демек, жарасымды отбасылар, тамырлы әулеттер қашанда көпке үлгі болуы тиіс. Алматыда отбасы күні мерекесі аясында демалыс саябақтары мен қуыршақ театрында спорттық сайыстар өтіп, мәдени шаралар ұйымдастырылған болатын. Әріптесім Мерей Қанапиянов солардың біріне барып қайтқан еді. Өткен демалыста Әуезов ауданы әкімдігі отбасы елдің тірегі атты сайыс өткізіп, мерекенің шырайын кіргізді. Карантиндік шектеулерге байланысты ұйымдастырушылар бұл байқауға тек 5 шаңыраны қатыстырыпты. Олар қашықтыққа жүгіріп түрлі спорттық шараларға қатысса, балалар викториналық сұрақтарға жауап берді. Біздің ұрпақтарымыз, біздің болашағымыз. Биыл үлкен мереке. Біздің тәуелсіздігіміз 30 жыл болады. Сондықтан біздермен бірге, міне ардагерлермен бірге осы бақытты отбасылар осындай көп іс-шара өткізіп жатыр. Сондықтан айтадым, бірінші байлық денсаулық, мына індет бізден кетіп қалсын. Бүгінде Әуезов ауданында 300 мыңнан астам тұрғын болса, соның 4 мыңға жуығы көпбалалы отбасы. Сайысқа қатысушы ата-аналар мұндай сайыстардың ендігіде қалалық деңгейде өткенін қалайды. Барлығы өздерінің таланттарын көрсетті, викториналық сұрақтар болды, барлығына жауап берді, өте қызықты өтті. Әрине қалаймыз, бұндай іс-шаралар аудан араларында да бірге болып тұрғанын қалаймыз. Қаладағы мереке мұнымен толастамай қуыршақ театрында да жалғасты. Мұнда балаларға арналған түрлі шеберлік сағаттары өткізіліп, ойындар ойнатылды. Бұның басты мақсаты, яғни отбасы құндылығын насихаттау. Отбасы құндылығының басты мақсатының бірі және бірегей, яғни ең бірінші отбасы отан отбасыдан бастады дейді ғой. Отбасының құндылығы балалар. Балалардың қаншалықты білімді болып өсуі ол мемлекеттің дамуына тікелей әсер ететін басты бір бағыттың бірі болып саналады. Одан бөлек театр ұжымы балаларға 2 күн қатарынан Қызыл Телпек, Алтын Балапан сынды сахналық қойылымдар ұйымдастырып тегін өткізді. Мерей Қанапиянов, Жасан Өмірзақов, Алматы телеарнасы.